қазір сіздер халыққа теріс қарап тұрасыздар. Арқаларыңызға бір сөз ілінеді. Ол қандай сөз екендігін осында отырған халық қана көріп отырады, сіздер көрмейсіздер. Соған байланысты сұрақтар, өте оңай жеңіл сұрақтар. Ол ойының шарты түсінікті ғой. Қарсы емессіздер ғой. Ол артта ілініп тұрған сөз бір жер деп елесеңіз, ол парк болуы мүмкін. Ал теріс қарай қойыңыздар. Енді арқаларыңызға бір сөзді көмекшіміз қазір келіп іле қояды. Сіздерден өтініш артқа қарауға болмайды. Шыдаңыздар. Бар жоғы бір 3-4 минутты ойын өзі. 3-4 минут. Артқа қарауға болмайды. Сондықтан да ойларыңызға келген жоқ. Тағы да айтамыз, елестетіңіздер, бір керемет бір жер ілініп тұр арқаларыңызда. Сіздерден де өтініш, соткаға түсіруге болады, бірақ сыбырлап, айғайлап айтуға болмайды деген нәрсе. Сіз бұл жерді қай жастан бастап білдіңіз? Неше жаста білдіңіз? 2015-тен бастап. Яғни 2015. Биылдан бастап білген екен. Құпия болмаса қалай біліп қойдыңыз? Оқыдыңыз ба? Барып көрдіңіз ба? Бірінші рет келіп тұр. Бірінші рет 2015-те барған екен. Қалай, ұнады ма? Жақсы. Жақсы, жаман емес. Сізге көрдіңіз ғой, жеңіл. Сізге де осы сұрақ. Сіз бұл жерді неше жастан бастап білдіңіз? 20 жастан. Қалай білдіңіз сіз? Солай білдім. Ұнады ма? Ұнады. Болды ғой, ұнаса болды. Сізге де деген осы сұрақ. Сіз бұл жерде неше жастан бастап білдіңіз? Шырылдап түскеннен бастап білдім. Қалай, ұнады ма? Ұнады. Қазір бұл уақытта жиі барып тұрасыз ба? Айына, жылына дегенде қанша рет? Жылына. Жылына неше рет? Бір рет. Бір рет. Болды. Сіз бұл жерге қаншалықты жиі барып тұрасыз? Күнде барып тұрам. Күнде барып тұрам. Ұнап қалған ғой. Сіз ше бұл жерге қанша уақытта барып тұрасыз? В общем, бармаймын. Жоқ, енді бара қалған жағдайда неше уақытта барып тұратын едіңіз? Жылына бір рет барсам. Жылына бір рет, ол да жақсы. Бұл жерге барғанда кіммен барғанда жөн тұтатын едіңіз? Кіммен баратын едіңіз? Достарыммен. Достармен. Не істейсіз ол жерге барып достарыңызбен? Шүйір кесіп ішеміз. Сіз бұл жерге кіммен барғанды ұнатасыз? Күйеуіммен барғанда ұнатам. Не істейсіздер ол жерге барып? Күйеуімді жақсы көріп тұрам. Енді сіз бұл жерге кіммен барғанды ұнатасыз? Өзім барған. Не мақсатта, не үшін? Білмеймін. Көңіл көтеруге ма, демалуға ма, ән салуға ма дегендей ғой. Отыруға. Бұл жерді басқалардан қызғанасыз ба? Ешкімнен қызғанбаймын. Сіз ше бұл жерді басқалардан қызғанасыз ба? Әрине қызғанам. Сізден басқа ешкім бармай қойсын ба? Бармай-ақ қойсын. Естідіңіздер ба? Қызғанамыз бұл жерді. Екеу ғана барсын ба? Жұбай екеу. Сіз бұл жерді басқалардан қызғанасыз ба? Қызғанбаймын, бәріне ортақ. Осы тойдан кейін бәріміз бірге барса қалай қарайсыз? Дұрыс, барып қайтайық. Ең соңғы сұрақ көп, ең соңғы сұрақ. Бұл жерге барғанда қандай әсер аласыз? Қандай сезім аласыз? Өте көңілді болып шығады. Өте көңілді болып шығады. Сіз ше бұл жерге барғанда қандай әсер аласыз? 10 жылға жасарам. Өте жақсы. Сізге де осы сұрақ, бұл жерге барғанда қандай әсер аласыз, қандай сезімде боласыз? Кайф боламын. Дұрыс. Енді маған қараңыздар, біртіндеп мен асықпай көрсетемін. Маған бері қараңыздар, бері халыққа қарай қойыңыздар. Бері қарай қойыңыздар. Сіз де қарай қойыңыздар. Енді мен асықпай көрсетемін. Мына сіздің биыл білген жеріңіз, жолдастарыңызбен барып шүйіркелесіп, бір ішіп, қайдан жер ғой енді дөңгелекте енді. Сіздің бір 20 жасыңызда біліп, күйеуіңізді бірге барып, шеше қойыңыз. Күйеуіңізді жақсы көріп тұрған жерді. Келін, жема білмеймін айтыр. Жақсы көріп дұрыс олды, жақсы көріп тұрған. Енді бұл кісінікі қиындау енді. Тула салысымен білген жер, бірақ енді жылына бір рет барып тұратын жер болады олар. Ол да болады. Бірақ бізге осындай әзіл сыйлаған, дегеннен ортаға сұрылып шыққан осы мырза ханымдарға құрмет қошеметтің барлығына сіздерге